көрермен, біз эфирге қайта қосылды. Қонақтарымыз студия төріне келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыз. Бүгін бізде қонақта Төлеби ауданында өткен жасөспірімдер арасындағы дзюдо күресінен республикалық турнир жеңімпаздары Абылайхан Файзолла, Мақсат Нұржан және де жаттықтырушысы Жамбыл Арқынбай мырза. Қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Бірден жарыстан бастасақ, ол жасөспірімдер арасындағы турнир республикалық деңгейде өтті, бірақ Төлеби ауданында ұйымдастырылды, иә? Бұл Төлеби ауданы мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшылығымен 3-ші жыл қатарынан өтіп атқан республикалық турнир. Қазіргі таңда жылда осы турнирді өткізу ниетте бар. Және оны күнтізбелік жоспарға, яғни республикалық деңгейде календарный план дейміз, ол күнтізбелік жоспарға енгізіп, балаларды жылда республика көлемінде осында үлкен жарыс ұйымдастыру бізде бар. Енді мынау жарысымыз өте жоғарғы деңгейде өтті. Жарысқа жалпы 600-ден аса қатысушылар болды. Және осы Астана қаласы, Алматы қаласы, Шымкент қаласы, және Маңғыстау облысынан, Қызылорда облысынан, Жамбыл облысынан, Алматы облыстарының командалар келіп қатысты. 35 команда жалпы есепте. 35 команда әр өңірден келген ғой. Әр өңірден. Демек, оның арасында әр өңірден екі командадан бөлініп келгендер бар ма сонда? Иә, сондай. Клуб болып, жеке өздерін жекелей клубтар болып келеді, немесе осындай облыстың атынан келеді командалар солай. Енді жалпы командалық есепте осындай әр облыстың команда жеңімпаздарын есептеп, командалық есепте осындай кубоктармен, командантта есептеп, сондай бағалы сыйлықтармен марапатталды. Соның ішінде осы Төлеби ауданы өзімізде өтіп атқан жарыста командалық есепте жеңімпаз атанды. Бұл турнир бұған дейін қай жақтарда өтті? Әлде тек Төлеби ауданы ұйымдастыра ма? Иә, негізі дзюдо күресіне, қазір дзюдо күресі ол олимпиадалық спорт түрі. Сондықтан ол Қазақстанда өте ауқымды кеңінен дамып жатқан спорт түрі, және Қазақстанның барлық қалаларында осындай үлкен турнирлер болады. Біздің Ленгір қаласында осындай республикалық турнирлер екі ұйымдастырумен өтеді. Біреуі Алмас Қылыш спорт клубы осындай республикалық турнир ұйымдастырады, кәдімгі күнтізбелік жоспарға енгізілген. Екіншісі осы бағанағы Төлеби ауданы мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімі осы. Спорт осындай турнир өткізіп тұрады жылына бір рет. Қай жас аралығындағы балдарды қамтыды? Бұл кіші жасөспірімдер, бізде кіші жасөспірімдер осы 8 жас пен 13 жас аралығындағы балалар болады. Сондай. Аха, түсінікті. Ал біздің жеңімпаздар Абылайхан мен Мақсат, иә? Сендер қанша салмақ айырмашылығында қатыстыңдар, қалай қатыстыңдар? 35 килограмм салмақта күрестім. Мен 38 килограмм салмақта күрестім. Қарсыластарың қалай болды? Қанша қарсылас болды сендерде? Менде 6 қарсылас болды. Бәрі өте қатты дайындалған, жақсы дайындалған, ауқымды күйде дайындалған, бәрі жақсы болды. Менде де 6 қарсыласым болды. Олар да осал емес, мықты. Бірақ сендесіп бермедің, иә? Керемет. Ал екі күнге созылды, қателеспесек, иә? Жарыс. Үш қарсыласпен бір күнде, үш қарсыласпен бір күнде шықтыңдар ма? Қалай болды? Жоқ. Бір күнде бәрі шықты. Бірінші күні үлкендер күреседі, 2009-2010 солар күреседі. Ал келесі күні 12-13 қалған жасөспірімдер, кішкентайлар күреседі. Бәрі бір күнде өтіп кетеді. Кішкентайлардың 2012-2013-тердің бәрі бір күнде өтіп кетті. 2010-2011-лер алдыңғы күні өтті. Демек бәрі сол 6 қарсыласпен де бір күнде шықтыңдар, иә, күресуге. Қай жақтың балдары болды? Қызылорда, Атырау, тағы Орал, Маңғыстау облысы, тағы Ақтау келді. Сөйтіп Астананың кісі бар. Өзің үшін қиын болған деген қарсыласың болды ма? Иә. Қай жақтың баласы болды? Ол Атыраудікі. Атырау. Несімен қиын болды ол бала? Сенің денесі үлкен болды ма, әлде мықты болды ма?
ауқымды немен дайындалған, жақсы күрестік, жақсы айналған. Қалай жеңдің ол баланы? Опай айырмашылығымен ба, әлде қандай да бір түріктар қолдандың ба? Өзінің асайкоме деген бір әтіс болатын, сол асайкомені ұттым. Ұстау атысымен. Ұстау атысы. Ол қалай болады? Кішкірім түсіндіріңіз бе? Енді біз білмейміз ғой. Дзюдода, ол қазақша күрес басқа, дзюдо басқа да. Дзюдода тиге отырсаң, мате бермейді. Тоқтату бермейді. Оны асайкомемен ұстау атысымен ұттым. Арқасын тигізіп, ұстап, 20 секунд ұстап. Жерге құлаттың, содан кейін ұстап тұрдың, иә, 20 секунд. Қимылдай алмай қалды ғой, иә. Керемет. Жарайсың. Ал мақсат сенде қалай болды? Менікі де қарсыластарың қай жақтікі болды? Сол Ақтау, Шымкент, Қызылорда, Астана дегендер болды. Ең қиын болғаны ол бір. Сол Шымкенттің бағасы, екеуміз 16 минут күрестік, және де ол шыдай алмай қыш жүрді, сөйтіп отып кеттім. Бізде дзюдо күресінде не ғой, бағанада жүрек айнып, құсатын болса, жаңағы жарақат алатын болса, автоматты түрде жеңіс қарсыласына беріледі. Сондай жағдай болды ол жерде. Бұл жерде 16 минут деп жатыр мақсат. Ол 16 минут деген ұзақ болып саналама сонда негізі? Бізде негізі кіші жасөспірімдер 3 минут таза уақытта 3 минут күреседі. 3 минутта егер де қарсыластар өз ара тең болатын болса, онда бізде golden score дейді, яғни алтын ұпай. Сол алтын ұпайға күреседі балалар. Кім ұтқанша? Немесе күреспей сылдыр күресетін болса, ескерту арқылы ұтуға болады, ескерту. Жаңағы кім активна қимылдайды, солар жеңіске жетеді. Ол жерде демек, 3 минуттан бөлік, 13 минут қосылды ғой, иә? 13 минут күресіп. 13 минут. Сонда сылбыр қозғалған жоқсыз. Иә, екі палуанда өз ара тең күресті. Сондықтан қайсысына ескерту берерін білмей. Бізде бас төреші, халықаралық дәрежедегі төреші болды. Айтымбет Данияр деген осы Түркістан облысының төрешілер кеңесінің төрағасы. Сол кісі өзі қарап, өз қадағалап отырды. Сен шаршаған жасың ба? Артық 13 минут күрестің? Жоқ. Қалай өзің? Шыдамды болдың ба? Қалай болды ол кезде? Шыдамды. Шыдалық. Енді күресіп отқан кезінде өзіңде қандай сезім болды сол кезде? Мен ұзақ уақыт күресіп кеттім деген сияқты болады ғой, енді шаршап жатсың енді. Сол күресіп отқанда енді өз жерімде ұтылмау үшін барымды салдым да. Намысты бермедің ғой? Иә. Ал осылай жарыс кезінде қалай дайындайды ағайларың сендерді? Берілмеңдер, мықты болыңдар дей ма? Иә. Мотивация береді. Ауқымды дайындалтқызады біз. Қанша уақыт дайындаласыңдар? Жаттығу барысы деген? Таңнан әбетке дейін дайындаламыз. Жаңа, алты қарсыласпен бір күнде шықтым дедіңдер, иә? Оның үстіне сенде 13 минут тағы күрескенсің. Енді шаршап қалмайсыңдар ма, арасында демалып үлгересіңдер ма? Бірінен кейін бірін шығуға күрескен. Қанша минут тынығып үлгересіңдер? Біз шығамыз дегенше басқа қарсыластар күрес отқанында демалуға болады. Қанша уақыт? Біздің кезегіміз келгенше, да? Енді, иә, бұл жерде белдесу адам санына байланысты болады. Мысал үшін, кеше 35 келіде күрестінде отыр, 35 килограмда 50 қатысушы болды. Мысал үшін, 32 келіде де сондай 60 шақты қатысушы болды. Ол қатысушылар бәрі бірін-бірімен бірінші айналымынан өтем дегенше, өте ұзақ уақыт болады. Ол әрқайсына 3 минуттан беріледі, жаңағыда тең күресіп ататын болса, тағы да уақыт созылады, қосымша уақыт күреседі, сөйтіп палуандар бірін-бірін бағанағыдай тез жеңіп, немесе тез ұтылғаны, немесе ұзақ күрескеніне байланысты уақыттар әртүрлі болады. Бірақ балаларды демалдыруға уақыт береді, дзюдоның ережесінде сондай. Ол бір қарсыласпен күресіп, бір белдесуден кейін екінші қарсыласпен күрестірмейді. Ол демалып үлгереді балалардың бәрі. Қанша уақыт берді негізі? Негізі бағанағыдай уақыты өтетін болса, бір сағаттан кейін, екі сағаттан кейін шығады белдесуге. Немесе одан көп болатын болса, 3-4 сағаттан кейін де шығу мүмкін белдесуге.
Енді ол жасөспірімдер болғаннан кейін демалдыруға мүмкіндік береді ғой сондай, иә? Негізі кейде бір үлкен спорттарда 10 минут, 20 минуттан шығып кеттім деген сияқты бір белдесуге деген информациялар шығып жатады да. Енді ол жарыс ұйымдастырушыларының қателігі деп ойлаймын. Өйткені кез келген спортта ол бала бір белдесуден кейін, мысалы, бокс алатын болса, бокста бір күнде бір ғана жекпе-жек өткізеді. Сол сияқты бізде дзюдода ол бір күнде бүкіл өзінің бағанағы медаль алатын алмайтын шешіп тастайды. Сондықтан ол демалу арасында ол кемі бір сағат солай демалыс беріледі. Ал бағанағыдай медаль үшін белдесулер болады ғой, кіші финал, үлкен финал, кіші финалда қола белдесу, қола жүлде үшін. Үлкен финалда алтын немесе күміс алатын белгілі болады. Ал ол уақытта біз балалар уже көп уақыт демалады. Бағанағыда 5 схватка ұтып, бағана 5 белдесуді ұтып, финалға шыққаннан кейін 6-шы белдесуді оны соңында, бағана ол өйткені финал ақтықсын. Сондықтан ол... Жартылай финалдан кейінде, финалға өткен кезінде уақыт береді дейді? Иә, уақыт демалады, демалады балалар. Сарақша, ал демалыс уақыттарын не істейсіңдер? Демалып, су ішіп, терімізді басып, сетіп, сәл демалып. Орындықта отырамыз. Жаттығу жасайсыңдар ма? Арасында өздерің күштерің жоғалтылмас үшін деген сияқты. Ал демалыс кезінде сендерге не жеуге болмайды? Майлы заттар, тәтті су, газировка, газдалған сусын ішуге болмайды. Олар кересер етеді ғой демек сендерге. Егер ішіп қойсаңдар не болады? Бағанағыдай күштеріміз. Жеңіліп қаласыңдар ол кезде, иә? Аяқ астынан не? Жүрегі айнып кетуі мүмкін. Ал сондай жағдайлар болды ма? Ағайларың айтса да сендер тыңдамай жеп қойған деген сияқты. Арасында болған. Енді сол жеп қойып, ұтылып қалып деген сияқты болды ма? Әлде? Жоқ. Шыдадың ба? Шыдаған. Қай кезде болды ол? Алматыда болды. Алматыда. Демек, дәл осында республикалық жарыс болды ол кезде, иә? Ол кезде қалай болды, сен жеңіп қайттың ба? Иә. Қалай қаншасыншы орын алдың? Үшінші орын алдым. Үшінші орын алдың, иә? Едімен. Ал абылай сендер ше? Мен де болған. Сол Алматыда болдым. Екеуің бірге барып жеп қойған сияқтысыңдар ғой, иә? Ондай емес пе? Сол жарыста көп тамақ жеп қойдым да. И жарыста күрес атып құсқым келіп. И соны ұт болып. Сәл құсыңқырам басып. Сөйтіп күрес болғаннан кейін неге барып құсып алып. Күрестім ғой, келесі. Соңына дейін шыдадың, иә? Иә. Ал ол кезде сен жеңіске жеттің ба? Иә, бірінші орын. Бірінші орын алып қайттың, иә? Өз салмағы арасында. Керемет. Ал кешегі жарыста, сендер мысалы демалып жатқан кезінде қарсыластарын қарап отырдыңдар ма? Кім қалай, кім шығып жатыр, қалай күреседі екен деп? Иә, оны қараймыз ба? Қалай бақыладыңдар? Кім-кім ойлап отырдыңдар ма? Қазір мен мынамен шығып қалатын сияқтымын деп. Күресіп қалатын сияқтымын деп. Иә, солардың қандай зақуатпен, қандай атыс істейтіндерін қарап отыру керек. Сонан шыққан кезде соны сол жағын бермей, сол минустарын қарап, соны әдістерін қарап, келесі шыққан кезде соны бермеу, әдісін кіргізбеу, соны қарап отыру керек. Сендер деді, олан қай, солан қай деген сияқты болады ғой сондай, иә? Кім олан қай, кім солан қай бақылап отырасыңдар. Ал өздерің қайсы сендерге ыңғайлы? Оң жақ. Екеуінде де оң жақ, иә? Мысалы, бір тактиканы барлық ойында күрестерде де қолдана бересіңдер ма? Негізі? Қалай болады? Әдістер көп қой. Дзюдода. Қандай әдістер қолданасыңдар? Скалена деген әдістер. Көп әдіс бар. Задний, оң жамбас көп әдіс бар. О, боже, қарай боже. Учимата деген әдіспен қолданам. Подход дейді, және де скалена деген. Ең жақсы өретін қайсысы сендер үшін? Ең мен соны жақсы орындайым, сонымен жеңіске көп жетемін деген. Сол подход, скалена, бучок дегендер. Скалена, задний, сорум. Ол қандай скалена деген енді мен білмеймін. Тіземен отырып істейді ғой. Сізде жасалатын әдіс. Бір жағамен жаға жеңмен істейді. Ол кезде де құлатасыңдар ма? Иә. Ұстап тұруларын керек құлатуа бұл жерде де, иә? Иә. Ол барлық жарыста да соны қолдануға тырысасыңдар ғой, иә? Тырысамыз. Қарсыластарың да соны қолданбай ма сендерге? Қолданады.
Ондай кезде қалай жауап бересіңдер? Қалай шығып кетесіңдер сол сендерге жасаған кезде трюкті? Залда дайындаламыз ғой. Айналдырып. Айналдырып, өзіне атака істеп, бірінші атака істеп дайындаламыз залда. Негізі дзюдо күресінде жылдамдық маңызды ма сонда сендерде қалай? Әлде күш, техника, жылдамдықта солар. Демек, алаңға шыққан кезінде бәрін ойлап тұрасыңдар жан жақты, иә? Оны қалай үйрендіңдер? Үш жылдың ішінде үйрену керек қой. Үйреніп алдыңдар, иә? Ағайларымыз өзі дайындай ғой сөйтіп. Саған үш жыл болды, иә, қатысып жатқаныңа. Ал сенде бес жыл болды. Қанша жастарынан бастадыңдар сонда? Тоғыз, жеті. Спорт мектебіне бардыңдар бірден әлде, қандай да бір клубтарға бардыңдар ма? Демек, бірден ағайларың қолына бардыңдар, иә? Сұрайықшы, осында енді балдарды қалай аласыздар? Енді Абылайхан сияқты, Мақсат сияқты чемпиондары бар, иә? Бірден көре аласыздар ма осында чемпион болады деген сияқты? Жоқ, балалар бізде енді қазір балалар дзюдо күресі айтып өттім ғой жаңа. Олимпиадалық спорт түрі болғандықтан Қазақстанда енді өте үлкен дамып келе жатқан спорт түрі. Қазір балалардың көбісі сондай күрестерін түрі болатын болса дзюдоны таңдап келеді. Біздің енді Төлеби ауданы болсын, біз тұрып жатқан елді мекендердің бәрінде балалардың айналысатын спорт түрі дзюдо. Бізде енді сонша көп балалар келеді дзюдоға. Бір спортзалдың өзінде 100-150 баладан болады. Ол жақта спортзалдар өте көп. Сол спортзалда конкуренция, яғни бірін-біріне бәсекелестік арқылы балалар өседі бірін-біріне. Біз олардың бәріне жаңағы өзін жасай алатын техникаларын, тактикаларын жаңағы қойып береміз, ережені түсіндіреміз. Негізі балаларды 10 жастан бастап аламыз. Оған дейінгі балалар бізге өзінің жаңағы залға деген махаббаты, балалар сол жерде спортқа өзіміз баулаймыз. Алғашқы даярлық тобы, олардың бәрі алғашқы даярлық тобы, ол жерде біз акробатика, бағанағыдай жаңағы гимнастикасын дамытамыз, балаларды созамыз сондай. Одан кейін 10 жастан бастап оларды солай жарысқа апарамыз, жаңағыдай күрестіреміз, уже жайлап бастаймыз. Себебі 12 жастан асқаннан кейін балаларға бізде Қазақстан Республикасының чемпионаттары өтеді. 12 жастан асқанға оған дейін ондай чемпионаттар болмайды. 12 жастан кейін. Сол біз оны кішкентай кезінен бастап бағанағыдай жарыстарға, сондайларға салатын болсақ, мынау жақсы бала, мықты бала екен деп, біз оларды салып бағанағыдай жарақат беріп қоюымыз мүмкін. Одан кейін ол бала ертең жарақат алғаннан кейін спортқа беті қайтып қалып немесе жарамай қалуы да мүмкін. Сондықтан біз оларды сақтап, осылайынан қызықтырып, дзюдо деген күрестің түрі осындай екенін түсіндіріп, біз баулаймыз балаларды. Демек, буыны қатқаннан кейін барып, жарыстарға жібересіздер ғой, иә? Сондай. Оған дейін барынша дайындайсыздар. Жарыстарға барғанша сұрайыншы, қанша жыл жүрдіңдер жаттығуда, жаттығу жасап? Бір екі жыл жүрдік қой. Екі үш ай, төрт-бес ай дайындалып жүрдік. Әдісті үйреніп, осы әдісті жарыста шығарайын деп дайындаламыз, мысалы жарыста шығарамыз. Иә. Бізде енді бұл Абылайхан маған өзі 9 жасында келдім деп отыр ғой. Бұл 10 жасқа жақын да келді де, 9 жасынан асқанда келіп, одан кейін бір жылдай шамасында қатысып, осындай жаңағыдай күнтізбелік жоспарға кірген. Ауданаралық жарыстар болды? Иә, ауданаралық жарыстарда иә орындарды, өзінің результаттарын, жаңа нәтижелерін көрсетіп жүргеннен кейін жаңағы біз Маңғыстау облысында, Ақтау қаласында өткен үлкен республикалық турнирге күнтізбелік жоспарға енген Жас Батыр деген республикалық турнир болады. Сол жерге күрестіруге апарып, сол жерде бағы жанып, бабы жанып, жеңімпаз атанып, спорт шеберіне үміткер деген разряд ұтып алған сол жерден. Бұл қазір спорт шеберіне үміткер. Осындай бізде дзюдода разрядтар беріледі. Разрядтар, дәрежелер, ол үшінші разрядтан басталады, екінші, бірінші разряд алады. Одан кейін барып, спорт шеберіне үміткер деген атақ алады. Демек, Абылайхан бірден алып кетті, тұрғой, спорт шеберіне үміткерлікті. Сондай республикалық турнирді.
енді балалар, кішкенде балалар кейде жаңағыдай қабілеті дарынды дейміз ғой, дарынды болады, спортқа бейім боп келеді. Кейбір балалар өскен кезде, үлкен ересектерге барған кезде ашылады. Оны біз еңбек етеді, бірақ жарысқа барғанда бірдеңе жетіспейді, ұтылып қалуы мүмкін. Біз бапкер ретінде, жаттықтырушы ретінде соның қай жері жетпей тұр, соның бәрін біз қарауымыз керек, қадағалауымыз керек. Соны бір балалар ерте шығады, бір балалар асықпай шығады. Әрбір жарыстан кейін бір үйренері бар деп, демек әрбір жарыстан кейін келіп, әр кемшілігін сіздер түзеп отырасыздар ғой. Жарыстан кейін кемшілікті түзетпесек, ол келесі жарысқа барып тура сондай қателік жасап тағы да жеңіледі. Сондықтан жарысқа ол былайнанда көп шыға берудің де қажет жоқ, ол жарыстан үлкен опыт алады. Бір жарысқа шыққаннан кейін келіп спорт залымызда соны қателіктерін туралап жаттығу жасасақ, одан кейін тағы да 4-5 айдан кейін тағы бір үлкен жарысқа шығып, сол жерде өзін бағын сынап көріп, егер де қателігін тураламаған болса, тағы да осылай жұмыс жасау керек. Жұмыс жасау керек. Жылына сонда қанша рет жарыстарға жіберіп тұрасыздар? Негізі енді жаңағыдай 10 жас пен 12 жастың аралығындағы кіші топ қой, бұлар әлі бана айтып отырмын ғой, Қазақстан Республикасы чемпионаты болмайды бұларға. Жаңа күнтізбелік жоспардағы республикалық турнирлер аз болады бұларға. Сондықтан осындай облыстық біріншіліктерге, ауданаралық біріншіліктерге қатысып, өздерін бағын сынап көреді. Ол 2 айда бір рет болуы мүмкін, немесе 3 айда бір рет болуы мүмкін, солай жарыстарға барып көреді. Ал бағана жасқа уже 12 жасқа толып отыр, енді Құдай қаласа уже биылдан бастап іріктеулерге қатысып сондай. Әрбір енді жарыс болғаннан кейін енді қорқыныш болады іштерінде, иә, оны жеңу үшін қандай тактика қолданасыздар, не істейсіздер соны? Иә, ол жарыста қобалжу, қорқыныш іштегі ол міндетті түрде болады. Енді егер де ондай қобалжу, үрей болмайтын болса, ол адам емес, робот болып есептелінеді. Өйткені бүкіл адам іште ол сондай қобалжу болған кезде мана миына сигнал келеді, қазір сенде бір үлкен қиын схватка болайын деп тұр деген сияқты, и адам денесінде жаңағы соған дайындық жүреді, сол қорқыныш арқылы дайындық жүреді де, сол егер де сол қорқынышын ол дұрыс жағына пайдаланатын болса, ол жеңеді. Ал егер де бағанағыдай үрейленіп сасатын болса, ол жарыста өзінің тактикасын, бағанағы бапкер қойып берген техникаларын ұмытып қалады. Сол ұмытып қалған жағдайда ол міндетті түрде жеңіледі. Сондықтан бағанағыдай қорқынышты біз балаларға айтамыз, асықпа, қорықпа, бұл өздерің сияқты балалар, осы жерде өз өздерің жай көрсетіндер, спорт залда күресіп жүргендей кішкене күресінде жарақаттан абайлаңдар деп ескертіп отырамыз. Ал қорқынышты қалай жеңесіңдер? Өздеріңнен сұрайықшы. Алаңға шықтыңдар, жарыс басталайын деп жатыр. Қалай қорқыныштарыңды, жүректерің енді дүрсілдеп тұрады ғой, соны қалай жеңесіңдер? Іште қорқыныш болады, ішің біртүрлі болып кетеді. Сол қорқынышты жеңу үшін залда көп дайындалып, характерді оятып жарыста күрескен кезде сөйтіп дайындаламыз. Характерімізді оятып, отам деген ниетпен жарысқа барып отырып сөйтіп дайындаламыз. Характерді көрсету деп айтсаң, оны қалай көрсетесіңдер? Қалай болады? Ашуланып тұрасың ба, или қалай жинайсың өзің сол қорқынышыңды? Өзімді барынша жинап. Абылайхан сенде маңызды деп солай неғыласың ба? Бұл маңызды жарыс, осыны ұту керек, сөйтіп өзіңе алдыңа мақсат қоясың, сөйтіп соған көп дайындалып сөйтесің. Ал жарысқа барған кезде характерді ояту үшін ол іштегі қорқыныш болады, соны несі үшін жеңу үшін ішіндегі демаласың, сөйтесің, бетіңді жуып келіп әжетханаға барып қайтасың, сыртқа бір шығып демалып сөйтіп келесің, алжытасың ғой, иә, ішіңде қорқыныш. Жаңа айтты, ағайың айтты, иә, сені спорт шеберлігін бірден алды деді. Қалай болды, сен сол кезде түсіндің ба, сен бірнеше разрядтан өтпей бірден осы спорт шеберлігін алғаныңды? Қандай қуаныш болды сол кезде? Жақсы қуаныш болды. Мен сол жарысқа
көп дайындалып осы жарысты ұтайын деп бардым. Сөйтіп бағым жанып оттым. Ал мақсаттан да сұрайықшы. Қорқынышты қалай жеңесің? Қорқынышты. Қорқыныш бола ма сенде? Анда-санда болады, көп болмайды. Сен қорқпайтын сияқтысың, е? Кейде әдіс жасауға қорқасың да андай. Өзің түсіп қалатын сияқты. Дұрыс шықпай қалатын сияқты. Дұрыс шықпай қалатын сияқты. Соны ағай айтады, қорқпай істе, шығат саған сенеміз анау деп. Қорқпай істесек, шығат, ал қорқып, сөйтіп қобалжып істесек, өзіміз түсіп қалуымыз мүмкін да апайға. Ал жаңағыдай өзіңді қайрау дейді ғой, қайрат беру деген сияқты жаңағыдай қорқпас үшін, үрленбес үшін, иә, сондай кезде өзіңе қандай қайрат бересің, қалай бересің қайратты? Ұтуға ниет етеміз. Осы жарыста ұту керек. Істейміз, күресімізді барымыз салып. Осы мектепке, спорт мектебіне қалай келдіңдер? Спорт зал ашылған кезде досым айтты, жүр күреске барайық деп, сөйтіп күреске барып, сол жақтан жүріп күреске барып, и дағанса апарам деп ойлап отырмын. Қазір досыңмен бірге бір залда жаттығып жүрсіңдер, иә? Жарыстарға да бірге барып жүрсің ба? Иә. Екеуің бірдей жеңістерге жетіп жүрсіңдер ма? Салмақтарың қалай? Салмақтарымыздың арасы 3 кило, 4 кило сондай. Қарсылас болып қалмайсыңдар бір-бірлеріңмен, иә? Мен ол кезде дзюдоны білмейтінім, мен әкем дзюдоға әкелді. Сөйтіп осы дзюдомен кеттім. Мықты бала болсын деді ғой, иә? Иә. Үйде қалай еді, тынымсыз ба едің? Содан кейін алып келді ме, спортқа бар сен деді ме? Иә. Не істейтін едің үйде? Үйде көшеде жүріп едім. Түсінікті. Жалпы осындай қанша балаңыз бар спорт? Мен өзімде негізі бізде спорт мектептерде алғашқа даярлық тобы деген бізде ең бірінші күреске қадам басқан балаларды, тіркейді балаларды, ол егерде бізде алғашқа даярлық тобымен жұмыс жасайтын болсақ, негізі 42 баламен жұмыс және қос алқы топқа да балалар, жақсы балалар болатын болса жазып қоя беруге болады. Негізі спорт залда 100-ден аса баламыз бар. 100-ден аса бала бар. Қазіргі таңда жақсы өнер көрсетіп жүрген балалар өте көп. Бағанағыдай іріктеу жарыстарда жасөспірімдер дейді ғой, бұлар енді кіші жасөспірімдер болса, уже 14 жаста уже жасөспірімдерге өтеді. Сол жасөспірімдердің іріктеулерінде орын алып, жаңағы республикалық чемпионаттарға қатысып жүрген балалар залда бар. Дайындалып жатыр жақсы. Енді бізде мақсатымыз бұл жерде екінің бірі әлем чемпионы, олимпиада чемпионы бола бермейді. Бізде барынша мақсатымыз балаларды еліне, тіліне, дініне қызмет жасайтын сондай тұлға болып қалыптастыру жалпы. Былай спортқа егерде осы менің жаңағы жейтін наным, мен осы спорт түрімен Қазақстан атын әлемге әйгілі ете аламын дейтін спортшылар болатын болса, біз олармен жұмыс жасап, жаңағы дарынды балаларға арналған мектеп интернаттарына түсіріп, сол жаққа қарай жіберіп отыру біздің міндетіміз. Демек, сіздерді дайындайсыздар, одан кейін Астанада, Алматыдағы республикалық мектептерге қарай жолдайсыздар ғой, иә? Немесе өзіміздің Түркістан облысында Бекзат Саттарханов атындағы дарынды балаларға арналған мектеп интернаты бар. Сол жаққа жібереміз. Ал республикалық интернаттар болатын болса, жаңағы ол Астанада және Алматыда бар. Сол жаққа түсіруге болады. Енді сіздердің тілеп ұшқан, Қазақстанның атын шығарып жүрген осындай мықты таланты балдар бар шығар. Иә, бізде қазір енді Төле би топырағынан шыққан өте танымал спортшылар, кезінде олимпиада ойындарына қатысқан спортшылар да бар Төле би топырағынан шыққан. Оларды атап кететін болсақ, Мұратбек Қыпшақбаев, ол жаңағы Афина олимпиадасына 2004 жылы қатысты. Одан бөлек дзюдо күресінен қазір Бақытжан Абдурахман деген бауырымыз күресіп жатыр. Кеше Абу-Дабиде өткен әлем чемпионатына барып қатысып келді. Одан бөлек жаңағы қазақ күресінен әлем чемпиондары бар Байкамуров Марат деген
осы Төлеби топырағынан шыққан, одан бөлек Сәбит Бағдаулет деген гран-при жеңімпаздары, сонда үлкен бізде мақтаныштар жетеді. Иә, мақтаныштар өте көп. Жасөспірімдер арасында қазір үлкен банағы Қазақстанның атынан күресіп жүрген балаларымыз да бар. Жалпы Төлеби ауданынан атақты жаңағы спортшылар өте көп шыққан. Иә, жаңа осы кеше өткен жарыста қанша осы төлебилік жасөспірім өзінің осындай нәтижесін көрсетіп жеңіске жетті? Енді біз банадай командалық есепті есептеген кезде біз алтын медальдарды санаймыз. Әр командада қанша алтын медаль бар екен бірінші орындар. Сонда бізде Төлеби ауданында 5 алтын медальмен бірінші орын алдық командалық есепте. 35 команданың ішінде бірінші орын алдық Төлеби ауданы. Сондай. Ал одан бөлек күміс алғаны бар шығар, қола алғаны бар шығар. Иә, негізі медальдардың саны, енді біз Төлеби ауданында айтып отырмын жаңағыдай көп мектептер болды. Менің өзімнің банағы балаларымның ішінен 8 медаль алдық. 8 медаль, оның екеуі алтын, жаңағы 3 күміс, 3 қола медаль алдық. Солай, керемет нәтиже көрсетті. Иә, нәтиже көрсетті балалар. Түсінікті. Енді балалардан сұрайықшы, келешекте мақсаттарың қандай? Мақсат алға қойған жоспарларың бар шығар? Менің алдағы мақсатым олимпиада чемпионы болу. Сол мақсатқа жетерліктей болу. Біз осы Қазақстанда олимпиада чемпионы жоқ, бірақ та қола жүлдегерлері, күміс жүлдегерлері бар. Айта кетсек, Елдос Сметов ағамыз, Асхат Жеткеев ағамыз күміс қола жүлдегерлерін алған. Осы алда Париж олимпиадасы келіп жатыр. Соған ағаларымызға үміт артамыз, қатты үміт артамыз. Біз мен де сол ағаларым сияқты артынан еріп чемпион болғым келеді. Мен де мақсатым алға қойған ол олимпиада чемпионы болу, әлем чемпионы болу. Керемет. Бізге берілген уақытта өзім әлесінен таяп қалыпты. Осы тұста біздің көрермендерге айтар ыстық ықыластарыңыз болса, туған жерге арнайтын өздеріңіздің лебіздеріңіз болса, мархабат. Сәлем жолда немесе өзінің класстарыңа деген сияқты. Менің күрестегі бауырларыма сәлем жолдаймын. Енді. Енді бүкіл жасөспірім балалар қазір енді жаңағы телефон, гаджеттердің заманы ғой енді. Сол балалардың бәрін спортпен шұғылдануға шақырам. Спорт салауатты ұрпақ, салауатты ұрпақ ол болашақтың кепілі. Сондықтан біліммен спортты қатар алып жүру керек. Өйткені бізде Абылай хан атамыз, бабамыз айтып кеткенде 300-дің басын қосқан Абылай білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік дейді. Білімге сенер заманда қапы қалып жүрмелік деген. Сондықтан білім маңызды, білімнен кейін спорт денсаулық. Сондықтан балалардың, жасөспірімдердің бәрін спортпен шұғылдануға шақырамын. Керемет. Рахмет сіздерге келіп осындай керемет сұхбат бергендеріңізге. Қашанда еліміздің намысын қорғаңыздар, мақсаттарыңа жетіп олимпиада шыңын бағындырыңдар.